құжат жасатайын деп барып 2 сағат тұрдым. Содан кейін құжатымды алып сонға барсам, дұрыс емес дейді. Осы мен бар ғой, кейде ойлаймын. Мынау банктің, сонның, Еговтың қызметкерлері бір қанішер, вампирдің ұрпақтары емес пе екен деп. Кім біледі? Мүмкін солай да шығар. Сендерге ешкім ұнамайды. Сендерді ешкім адам санамайды. Сендерге ешкім рахмет айтпайды. Сендерді ешкім елемейді. Өйткені бұл сендердің жұмыстарың. Соннан бір сұрақ қойсам бола ма? Қоя бер! Мына бізге соңға клиенттер келеді ғой, өз жұмыстарын бітіріп алып, сосын бізді жамандаса не істейміз? Сендер сондай ауыртпалықты көтеруге дайын боласыңдар. Ешкім сендерге рахмет айтпайды. Сендердің жұмыстарың сол! Тағы да бір сұрақ бар еді менде, тағы да бір сұрақ бар. Қоя бер! Мына жеке куәліктің артындағы сандар неше адамға ұқсайтын жайлы ақпарат емес екен қалай айтуға болады? Ол құпияны ешкімге айтпа! Мен ол құпияға сенем. Бірақ... Өйткені мен 6 адамға ұқсаймын. Бірақ ол олай емес қой. Жаба аузыңды! Банктен сұрақ бар ма? Бар. Субота күні банк түске дейін істейтін қалай түсіндіруге болады? Оны ешкімге айтпа. Тек талонды көрсетсең болды. Мұя ашып өзі кетеді. Ал зейнеткерлерге банкоматтан ақшаны шешуді қалай үйретуге болады? Зейнеткерлерге бірақ банкомат ашық қой. Бәрі очеркте тұрсын. Екі адам қалғанда ақша бітіп қалды дейсің. Сосын сорғайынан зейнеткерлер үйге қайтсын. Мүмкін бұл приколды зейнеткерлерге ұстамай ақ қоярмыз? Жаба аузыңды! Онсыз да пенсионный фонд істеп қойған оны. Тыныш тұр. Бәрін қорлау керек. Бәрін қинау керек. Ал кредит алып қашып кетіп жүргендерді қалай ұстаймыз? Қайдан табамыз? Үйіне звонда. Шешесіне звонда. Бауырына, достарына, қатынына, бәріне звонда. Өйткені ол сендерге ұнайды. Елдің бәрі біздің Еговты жұмыс жасамайды деп ойлайды. Ауыл шынымен жасамайды. Жасайды. Да? Қалай жасайды? Ол өте оңай негізі. Тіркеліп көрдің о? Қалай тіркеледі? Өте оңай, негізі. Сертификатыңызды тіркеу үшін бірінші толық аты жөніңізді жазасыз. Содан кейін телефоныңызға келген кодын тересіз. Содан кейін... Болдың ба? Жоқ, ұмытып қалдым. Өзің тіркеліп көрдің ба? Жоқ, ешқашан. Міне, өзің де ұмытып қалдың. Өз де білмейді, өзге де білмейді. Өзің де өзге де өте алмайтындай болыңдар. Кеска, сендердің мекен жайларыңды неге үйдің тұрғындары білмейді? Өйткені ол құпия ешкім білмеу керек. Дұрыс, құпияны ешкім ашпаңдар. Үйдің тұрғындарына мусор төгуге ақша алатындарың рас па? Әрине. Ал сол мусорды... Төкпеді деп акиматқа жаба салатындарың рас па? Рас, әрине. Тамаша, менің адал сарбазым, жауынгерім. Ахрана. Иә. Масксіз кірмейтін болдық па?
Кірмейміз маскасыз. Температурын тексермейтін болдық па? Тексермейміз. Ашықты тексермейтін болдық па? Ашықсыз өткіземіз. Онда неге адамның қанын ішіп тексерте бересің? Бұл менің жұмысым. Мен адамдардың қанын ішкен жақсы көрем. Қан шерлер жасасын! Жаным, сарбазым, адал сарбазым менің. Тамаша менің сарбаздарым. Осылай халықты қинау керек, қанын шу керек. Нервісін тоздыру керек, керек десең, жылату керек. Так, ол үшін біз бірге болу керек біз. Бір-біріңді дос санау керексіздер, жақсы көру керексіздер. Неге басеке? Таңертең әжеміз КСК-ға келгенде сен не істейсің? А, бірден банкке жіберем. Банк? Ал сен ше? Не істейсің? Мен әдеттегідей 10 кассаның біреуін ғана жұмыс істетіп, 2 сағаттан кейін барып қабылдап, реквизиттерін соңға жіберем. Тамаша! Сон сен ше, сен не істейсің? Мен зейнеткерлердің құжаттарын тексеріп, банк реквизиттерін тексерем. Так, ал сен ақырана? Келген әжемізге, әже маскасыз кіруге болмайды деп айтам. Маска болмаса дәріханадан барып сатып алып келіңіз деп тағы да жарты сағат сол жерде ұстаймын. Одан кейін жіберем. Қайда? Өзі білет. Аялдамаға жібересің? Аялдамаға жіберем, иә. Ал аялдама, ол аялдамада оның үйіне баратын автобус жүрмейді. Иә. Дәл солай. Жандарым, сарбаздарым менің, сарбазжоныктарым. Осылай бірге болсақ, біз үлкен мақсатқа жетеміз. Себебі біздің мақсатымыз елдің, халықтың қанын ішу. Жиналыңдар, менің сарбаздарым. Біздің мақсатымыз халықтың қанын ішу. Біздің мақсатымыз халықтың жүйкесін жығарту. Біздің мақсатымыз оларға жұмысын бітіртпеу. Дайынсыңдар ма, сарбаздарым? Дайынбыз. Жұмыс басталды. Кеттік. Қан ішеміз.